السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال محمد ابن حسن الشيباني مجتهد مطلق رحمه الله تعالى إمام محمد أبو خنيفان شكر تبلا جوايته من صام تطوعا ثم أفطر كم دي كم نافل أورزان برق كزبي أو زرسة نبلت قال أخبرنا مالك айша жәғне хафса анамыз ралла тағала ол екеуіне разы болсын таңертең нәпіл ораза ұстаған екен сондай ниетпен ниет жасап ораза ұстаған сөйтіп оларға бір кісілер тамақ сыйға тартады яғни бұл қой деп айтылады сөйтіп сол тамақты көрген соң екеуін мынау ораза нәпіл деп ауызды ашып жібередірасуллах саллаллаху алейхи васалам сол кезде пайғамбар мұхаммад саллаллаху алейхи слам кіріп келеді сол уақытта ауыз ашқан кезіндсол уақытта айша анамыз айтады хафса анамыз менен бірінші сөзді бастап алла елшісіне сөз сөйледі дейді және ол өз әкесінің қызы еді дейді яғни оның әкесі омар ибн хаттап р ол кісі өте мықты кісі болатын бірнәрсе айтатын болса тура айтатын сол да тура өз әкесіне тартқан дейді яни әкесінің қызы еді ол кісі бірден алды да бүкіл нәрсені ашып тастады бүйтіп айтты ия расул алла уа алланың елшісі біз екеуміз ораза ұстап едік бүгін сөйтіп бізге бір кісілер тамақ әкеліп берді біз аузымызды ашып жібердік дейдісол кезде алла елшісі салаллах алейміне осы ауыз ашқан күндердің орнына сол күнді толтырыңдар дейді тағы бір күн ораза ұстаңдар дейді демек кімде кім нәпіл оразаны ұстайтын болса және оның ауызын ашып жіберетін болса не істеу керек қазасын өтеу керек жалпы нәпіл ораза деген не ол қосымша ораза кез келген уақытта адамның өз еркімен ұстайтын оразасы мысалы дүйсенбі бейсенбі күндері ала ұстайтын оразаны демек сол уақытта егер ауызын ашып жіберетін болса ол нәпіл ғой деп өтемей қалуға болмайды бәрібір оның қазасын өтеу керек мұхаммад имам мұхаммад айттміне біз осы ұстанымды аламыз сум автора фа علیہ Кімде-кім нафероза ұстап, оны соңна дей жеткізбей, аузына шатын болса, ол қазасын өтеу керек. ваху қауль ва би ханфи Міне, бұл Абу Ханифа рахматуллахи алейхинің ткр сөзі станмы валь аммати қаблана, яғни біздің алдымыз өткен ғұлама қаулымдардан сахабалардың, табиийердің пікірлерінің дейді. Келесі мәселе бабу таджил илфтар ауза шарг асуу мәселесі. Сағдин, қол, Ла язалу ма алла елшісі салаллах былай деп айтты адамдар берекеде жақсылықта қайырда болуын тоқтатпайды жақсылықта бола береді ауызашарға асыққанша дейді яғни ауызашарға егер асығатын болса береке олардан жойылмайды дейді демек егер асықпайтын болса берекесі жойылып кетеді деген мағына шығып қалуы мүмкін қа мұхаммад имам мұхаммад айтты ауыз ашарды тез жасау уақыт кірген кезде және ақша намазы бірден оқып тастау ақша намазы кірген кезде бұл оларды кешіктіргеннен ә, қарағанда қайыр жақсырақ дейді абзал болады демек оны кешіктірмеу бұл абу ханифаның ұстанымы және көпшілік ғалымдардың сахабалардың табииндердің ұстанымы дейді келесі мәселеде анна умар абн хаттаб уа усман абн аффан кана юсаллиянил мағриба хина янзуранил лейла ал асвада қабла ан юфтиру омар ибн хаттаб разиаллаху анху және Усман ибн аффан бұлар ауыз ашпай тұрып күн қараңғы қараңғысын жаңа қарап қай уақытта күн батады сол жерді сол уақытты бақылап бірден ақшам намазын оқып тастайтын дейді иә бірінші олар не істейтін ақшамды оқитын бада кейін рамазан кезінде намаздан кейін ауыз ашатын дейді демек бірінші олар не істейтін бірінші олар намаз оқып алатын ақша намазы кірген кезде бірден ал намаз аяқталған кезде бұлар ауыз ашатын екі сахабамыз р мұхаммад имам мұхаммад айтты бұның барлығын жасауға боладыкімде кім қаласа намаздан бұрын ауыз ашады кімде кім қаласа намаздан кейін ауыз ашады бұның барлығы жасауды ешқандай әбестігі жоқ оқасы жоқ дейді яғни бұл бірақ шарты қандай ақшамды бірден оқып алу кірген кезде бірден оқып алып кейін ауыз ашса болады бірақ жалпы айтқанда негізі ауыз намазды оқымай тұрып ауыз ашқан жақсы сумен болсын құрмамен болсын сол жақсырақ өткені көбінесе асс осындай болған деп ә, басқа деректерде жеткізеді алла елшісінің ісіне сай болғаны жақсырақ болғаны бірінші ауызын ашып алып кейін намаз оқу кейін одан кейін тағы да тамақ ішсе болады әрине одан кейін келетін мәселе бір кісі егер ауызды ерте ашып беретін болса әлі күн батпады бірақ қателесіп күн батты деп ойлап ерте ашып жіберсе ол кезде не істейді Кафарат өтей жоқ кәффарат өтемей ма қазасын өтей ма

кімде кім аузын ерте ашып жіберсе күн батты деп ойлап бірақ әлі күн әлі батпаса сөйтіп кейін осы нәрсені білсе онда ол не істейді қалған күннің тамағын әлі ішпейді дейді қалған күні әлі тамақ ішпейді әлі мысалы бір сағат қалуы мүмкін жарты сағат қалуы мүмкін суды ішпейді бірақ ол не істеу керек қазасын өтеу керек дейдімін абу ханифаның ұстанымы да осы дейді яғни түсінетініміз кімде кім қателесіп байқамай егер ерте тамақты ішіп жіберетін болса ол адам кәффарат өтемейді өйткені ол қателік жасады пайғамбар саллаллаху алейхи ам мен үмметіме олар білмеген себепті ұмытқан себепті немесе біреу оларды күштеп бір нәрсе әдейі істеді бұл нәрсе кешірілді дейді күнәсі сондықтан да бұл жерде кәффарат болмайды тек қана бір күннің қазасын өтеу керек тура осы мәселеге ұқсас егер бір адам таңертең сәресін ішіп жатқан кезінде күн әлі, әлі шықпады деп ойласа әлі таң әлі шықпады әлі ораза басталмады деп ойлап қараса әлі уақыт уақыт өтіп кеткеннен кейін бұл кісі әлі тамақ жеп жатыр сөйтіп жаңағы сәресін бітіріп дұғасын жасап қараса таң намазы кіріп қойыпты ол да не істейді бұл кісінің мәселесі тура солай сол күні түгелін тамақ ішпейді сусын ішпейді рамазан айының құрметіне аузын берік ұстайды бірақ рамазаннан кейін сол күнін толтырып береді өйткені ол кісі оразасын ашып жіберді байқамай болса да келесі мәселе ба оразаны үзбей ұстау мәселесі яғни yani, висоль деген бүгін мысалы таңертең бір адам оразаға ниет етеді де кешке ашпай келесі күннің кешкісін бірақ ашады yani, ғ ана... екі күн қатарынан ұстайды сол нәрсе дұрыс па пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам екі күн қатарынан аузын ашпай ораза ұстаудан тыйды дейді тыйған еді дейді рұқсат етпейтін сөйтіп алла елшісіне айтылды дейді туа сіз үзбей ұстайсыз ғой дейді өйткені пайғамбар мұхаммад саллаллаху алейхи уасалам оразаны солай ұстайтын екі күн қатарынан сол кезде алла мен сендер сияқты емеспін ғой маған тамақ беріледі және маған сусын беріледі дейді маған сусын беріледі деген жайында ғалымдар түрлі пікірлер айтқан бір пікір бойынша бұл алла тағала оған пеіштен тамақ беретін дейді пешіштің тамағын беретін пештің сусынын беретін дейді ал енді ауызды ашатын нәрсене кәдімгідей қарапайым осы дүниедегі тамақ ашады ал пештің тамағы басқа тамақ ол ауыз ашарға жатпайды дейді сол үшін алла елшісінің оразасы бұзылмайтын еді кейбір ғалымдар айтқан жоқ бұл жердегі мақсат пештің тамағы емес дейді бұл жердегі мақсат қуат күш қуат дейді алла тағала оған ерекше күш қуат беріп қоятын дейді сол себепті пайғамбарз саллаллаху алейхи ссалам осылай оразасын ұстайтын басқа бір ғалымдар айтқан жоқ бұл жердегі мақсат пайғамбар мұхаммад саллаллаху алейхи алла тағала оған өз жайында пікірлеуді беретін дейді міне терең ойлауды беретін тақуалықты беретін алла тағала ыы пайғамбар мұхаммад саллаллаху тағаланың ұлықтығы жайында ойлап сипаттары жайында ойлап алла тағаланың кереметі күш құдіреті жайында ойлап ауызы берік екенін ұмытып кететін дейді яғни мүлдем қарны аш немесе шөлдеген сезбей қалатын дейді өйткені иманы күшті дейді сондай дәрежеде Солай деп айтқан ғалымдар бар қалай болса да пайғамбар саллаллаху алейхи саламға, демек бұл нәрсе оңай болатын ә, ал басқа сахабаларға бұл қиындық туғызатын және бізге де сол үшін алла ел саллаллаху бізге мейірім жасап бізге, біз, не істеді бізге оны тыйды ораза ұстамаңдар дейді жалғасындапайғамбар саллаллаху алейхи ассалам былай деп айтты екі күн қатарынан ораза ұстамаңдар екі күн қатарынан ораза ұстамаңдар деп айтты сол кезде сахабалар ия алланың елшісі сіз де ұстайсыз ғой үзбей мен сендер сияқты емеспінмен мені алла тағала маған тамақ берген күйде маған сусын берген күйде кеш батырамын дейдісондықтан да амалдарынан шамаларың жеткенін ғана істеңдер шамаларың жеткен ғана амалды істеңдер сөйтіп айтты пайғамбарым саллаллаху алейи ассалям яғни өздеріне көп жүк алмаңдар сіздер істей алмайтын нәрселер бар ондай нәрсені істейтін болсаңдар әлсіреп қаласыңдар жалығып кетесіңдер шамаларың келгенше ғана істеңдер қ мұхаммад имам мұхаммед айтты біз осы пікірді аламызр екі күн қатарынан ораза ұстау бұл мәкруһ жағымсыз іс әрекет әрекетбұл бір адамның екі күн қатарынн ораза ұстауы түнде ешнәрсе жемейді дейдібұлда абу ханифаның пікірі және көптеген ғалымдардың пікірі дейді яғни висол оразасы демек бұл макрух болады демек кімде кім, де кім ораза ұстайтын болса мысалы таңертең ниет етті сөйтіп ақшам намазы кірді ақшам намазы кірген кезде болды біз үшін ораза тоқтайды сіз ауызды аштыңыз ба ашпадыңыз ба болды ораза тоқтайды кейбір кісілер айтады ғой егер ә, кешке ауыз ашатын нәрсе таппасам не болды оразамды қайтып ашамын дейді жақсы тезірек асығу ол мұстақап ол сүннет нәрсе бірақ сіз оразаны ашпасаңыз да болды сіздің оразаңыз бітті оразаңыз бұзылмайды енді сіз тамақ ішесіз ба сусын ішесіз ба болды ораза тоқтады ақшамда бітті ол уақыт бітті өйткені алла тағала түнге дейін ораза деген міне сондықтан да біздің ә, назарымызда Демек, ақшам уақыты ораза бүтеді. Одан кейін сіз тамақ жейсіз ба, ішпейсіз ба, немесе жейсіз ба, оған еш нәрсе қаралмайды. Жеген дәрі жақсы, ол сүннет болады. әне өзімізді қарым-қатынаста құрқатынау керек. Міне, сол үшін біз осылай ораза ұстаймыз. Вальхамдулилляхи рабильәәәмин. Роббана зилна илмән нафиа у ризқән тайба у амиль Амин. Аллаһу